бүгінде әлемде елу миллионнан аса адам құлдық қамытын киіп жүр олар ауыр жұмысқа күштеп жегіліп не тән саудасымен айналысуға мәжбүр бұл азаматтарды құлдықтан құтқару үшін не істеу керек сарапшылар не дейт? Толғырақ тілші материалында бүгінде құлдықта жүргендер әлемнің кез келген елінде кездеседі Ол фри құқық қорғау ұйымының есебіне сәйкес жер жүзі бойынша 28 миллион адам жұмыссыз деп жүріп құлдық құрығына түссе тағы 22 миллион азамат мәжбүрлі некеге байланысты күн болып жүр мұндай жағдай көбіне солтүстік корея эритрея мен мавританияда кездеседі екен сарапшылардың сөзінше еріксіз еңбекке жегілетіндердің дені көбіне өзге елдің азаматтары күнделікті өмірде қолданып жүрген тауарлар дәл осы құлдық қанауында жүргендердің қолынан шыққан болуы мүмкін әсіресе түрлі электроника киім мен азық түлік заттары өйткені шикізат өндіру тауар әзірлеудің бастапқы кезеңдеріндегі жұмысқа көбіне дәл осы адамдар жегіледі халықаралық еңбек ұйымының дерегі бойынша соның арқасында қылмыстық топтар жыл сайын 200 миллиард доллар пайдаға кенеледі қазір әлемде күштеп жұмысқа жегуден түсетін жылдық табыс 236 миллиард доллар бұл үкіметке түсуі тиіс салық пен жұмысшылардың қалтасына нұрланған қаржы аталған мәселені шешу үшін әлемдік қауымдастық күш біріктіріп жұмыла жұмыс керек құлдықпен күресте нақты шаралар қабылдануы өтейіз. атап айтқанда мемлекеттік жүйелер мен әлеуметтік осал топтағы азаматтарды қолдауға басымдық берілуі қажет сарапшылар осылай дейді ғани мұқашұлы 24 төрт